кезектен тыс президенттік сайлауға қатысып жатқан кандидат салтанат тұрсынбекова үгіт насихат науқанымен шымкент қаласы мен түркістан облысына барды құқық қорғаушылармен кездесіп отбасын қолдау орталығының жұмысымен танысып шықты президенттікке кандидат салтанат тұрсынбекова ең әуелі қалалық адвокаттар алқасымен кездесті жиын барысында заңгерлер жиі тап болатын проблемалар қаузалып ұсыныстар айтылды негізгі мәселе халық тарапынан сотқа деген сенімнің аздығы дейді жиынға қатысқандар кездесу көңілімнен шықты өйткені де жалпы өзім юрист болғандықтан менің әріптестерімнің айтқаны менің оларға жеткізгенім бір біріміздің пікірлеріміз толығымен сай келеді бір біріне бұдан кейін салтанат тұрсынбекова түркістан облысының сайрам ауданына барды ақсу кент елді мекендегі отбасын қолда орталығындағы әйелдермен кездесті кандидат қордаланған мәселелердің шешу жолдарын талқылады бұл жиылысқа полиция қызметкерлері учаскелік инспекторлер қатысты психологтар әлеуметтік қызметкерлер қатысты жанға бататындай әңгіме болды өйткені аналардың мұңын зарын естіп ойланбауға толғанбауға мүмкін емес салтанат тұрсынбекованың өгіт насихат жұмыстары түркістан облысында жалғасады